2020 жылға дейін Қарағанды облысында 28 мың гектары суармалы алқап қалпына келтірілмек. Ал дайын ауыл шаруашылық өнімінің экспорты 11% артады. Агроөнеркәсіп кешенін жан-жақты дамыту Қазақстан үшін басым бағыттардың бірі. Бұл туралы мемлекет басшысы өз жолдауында ерекше атап өткен. Қасым-Жомарт Тоқаев елімізде және одан тыс жерлерде сұранысқа ие органикалық және экологиялық таза өнім шығару үшін еліміздің әлеуеті зор екендігін атап өтті. Жеке инвестицияларды тарту ауыл шаруашылығының дамуына ықпал етеді. Мал шаруашылығы азық-түлік тауарларын шығару және өңдеу бойынша үлкен жобалар қажет. Ресейдің халықаралық істер жөніндегі кеңес сарапшысы Никита Менткович те аграрлық сектордың зор әлеуеті барын жеткізді. Оның айтуынша, Қазақстан мен Ресей бүгінде ауыл шаруашылық тауарларының ірі экспорттаушысы саналады. Сондықтан екі ел агроөнеркәсіптік кешенді дамыту саласында ынтымақтастықты дамытуы және үйлестіруі қажет. Және де инвестициялар тартып, шағын мен орта шаруа қожалықтарын күшейтуі тиіс. Это важный ресурс по созданию класса самозанятых в стране. Бұл өзін өзі азық-түлікпен қамтамасыз ететін, өз бетінше жұмыс істейтін азаматтар класын құру үшін қажет маңызды ресурс. Тағы да бір жағдай, бұл елдің азық-түлік қауіпсіздігі. Қазақстан посткеңестік кеңістікте аса маңызды ауыл шаруашылық ресурстарын экспорттаушы болып табылады және осы мәртебені жоғалтпау керек. Удержать этот статус для укрепления и усиления национальной мощи страны.